Ал қымбатты ағайын, мен сіздердің уақыттарыңызды алмай бірден іске көшейін. Бүгінгі менің ханшайымым, Айнұрдың асханасының басты қонағы. Бұрында бізде қонақта болған, бізде өзінің ерекше дәмді тағамдарымен таң қалдырған Гүлсана ханымды біз бүгін тағы да шақырамыз деп шештік. Олай болса, уақыттарыңызды алмай бірден іске көшейін. Біз Гүлсана ханымды ортаға шақырамыз. Гүлсана ханым, қош келдіңіз, ортаға келіңіз. Келіңіз, міне. Саламатсыздар ма? Ханым, қайырлы күн. Киініп, дайындалып, біздің қазір енді бұл жерге үйреніп қалған боласыз, иә? Біз сізді міне екінші рет шақырып отырмыз. Біз көрермендерге үнемі айтамыз, қолына, бармағынан бал тамған аспаздарды біз үнемі шақыратын боламыз деп айтамыз. Олай болса, әдеттегідей, ошақ сіздікі, қазан сіздікі, мына керек жарақтың барлығы бар. Олай болса, біз бастаймыз. Бүгінгі жасайтын салатымыздың аты қалай аталынады? Біздің бүгінгі... Және бізге қандай өнімдер қажет екен, айтып өтсеңіз болады. Бізге бүгін? Бізде бүгін ыстық салат деп аталады. Сыйыр еті, кәді, баклажан, болгар бұрышы. Сосын және кітіне, бізде кітіне... Черек қызанақ. Иә, черек қызанақ. Әдеттегі қызанақта болады негізі, иә, болмай ма? Әдеттегі қызанақта болады. Енді оны мына көлемінде бірдей тураған жағдайда әдеттегі қызанақта жарап жатады. Болады, иә, ұсақтап тұрады керек тек. Сосын бізде саңырау құлақ. Саңырау құлақ па? Саңырау құлақ. Қанымы жақсылап көрінсін. Яғни біз бүгін көктем мезгілі келіп жатыр. Сондықтан дәрменге толы көкөністерді қосып жылы салат дайындайтын боламыз. Ол үшін бізге қажетті ет, болгар бұрышы, кәді, баклажан, черри, қызанағы, саңырау құлақ және дәмдеуіштер. Олай болса бастайық. Жақсы. Мен сіздің пешіңізді қыздырып беретін сияқты міне. Пеш сіздікі. Бұл салатты жалпы үй жағдайында қандай уақытта, мысалы біз көбінесе білмей жатамыз, қонақ келгенде жасаймыз, қонақ келгенде жасалатын салаттың түрі бөлек бізде, иә? Күнделікті жейтін салаттардың түрі бөлек, балаларға жасалатын тағамдар ол бөлек болады. Үйде ата, ене болса, оларға жасалатын тағам тіпті бөлек. Бұл салатты біз қандай жағдайда пайдаланып жасағанымыз дұрыс? Енді бұл салатты қонақ келген кезде жасауға болады, өте дәмді. Өте дәмді. Иә, әсіресе ер адамдарға көп көп ұнай береді. Сосын бұл салаттың құрамына көкөністерді ауыстырып отырсақ та болады. Мұнда бізде енді бүгін тұздалған саңырау құлақ, а бұның жаңа піскен саңырау құлақтың өзі ол да дәмді көрінеді. Жаңадан терілген саңырау құлақ болады. Жаңадан терілген. Жақсы, біз бастай берсек болады. Жақсы. Еттен бастайтын шығамыз. Иә. Енді ең ұзақ пісетін ет бұл жерде. Етті ұсақтап тұрамыз, иә. Етті ұсақтап тураймыз, көлемін кішкене үлкендеу қыламыз. Сүкітіне өте не үлкен емес, көлемін үлкендеу не төрт бұрыштылау қыламыз. Жақсы. Біз май құямыз, иә, ыдысымызға. Иә. Май қанша құяйын? Майды? Майды бір 50 грамм құйсақ жетіп жатыр. 50 грамдай. Жақсы. Біз мен мүмкін кәді, баклажанды содан беретін шығармын. Бұны қандай тұрау керек? Сіз мына черри қызанағын тура берсеңіз, ортасынан бір бөлесіз. Бір бөлем болды. Жақсы, тамаша. Қымбатты телекөрермендер, егер біздің бақытты әйел бағдарламасын көре алмай қалып жатсаңыздар, көп жағдайда бізді телефон арқылы да, әлеуметтік желі арқылы да көруге болады. Біздің kaz.kz парақшасында, инстаграмдағы үнемі тікелей эфирде көрсетіледі. Ал енді біздің тағамдарымыздың рецептін оқып, тыңдап үлгермей қалсаңыз, бақытты әйелдің парақшасын қадағалап қарасаңыздар болады. Сол жерге жазылатын болады. Ал енді қайткен күнде де көргенге не жетсін дейсін болсаңыздар, біздің YouTube-тағы kaz.kz каналымыздың парақшаларына кірсеңіздер, сол жерде де табатын боласыздар. Дегенмен мен өзім ойлаймын, мың естігеннен бір көрген жақсы дейді. Иә, әрине. Мысалы осы салатты тағамдарды жалпы біз әлеуметтік желіден оқып жасаған кезде түсінбей жатамыз. Сондықтан мынау көзбен көргенге ештеңе жетпейді. Негізі ең тағамды жақсы жасауды үйренудің ең тиімді жолы көрген бойда бірден қайталап жасау деп ойлаймын. Көрген бойда қайталап жасайтын болсаңыз, өзіңіздің жадыңызда жақсы сақталатын болады. Бұл салат негізі сұраныстағы салат.
Аты қалай аталатын салат ма? Ыстық салат деп аталады. Ыстық салат деп аталады. Бұны етпен жасап жатырмыз қазіргі жағдайда. А негізі етсіз де жасауға болады. Көкөністердің Сана ханым кезгелген көкөністердің өздерімен. Кезгелген аспаздың өзінің бір авторлық тағамдары болып жатады, иә? Иә. Мысалы үшін мен үйге қонақ келген кезде, ана бір қатып қалған мынау саңырау құлақ тауықтың етін қосу дегенді білмеймін, көбінесе үйдегі бар нәрсені қосып, майонезбен араласып жасай салып жатамыз. Сол сияқты өзіңіздің авторлық тағамыңыз бар ма? Енді мен мына неге барып жүргеннен кейін мына не менен қыз келіншектер көп сұрап жатады. Осы не көп желінетін, жақсы жейтін салаттар деп өзіме ұнаған салаттарды не ол кісілерге айтып жатам енді. Маған енді өзім салаттардың барлығы өте жақсы ұнайды. Көбінесе осы мына ыстық салатым ұнайды, тағы да не асқабақтан жасалатын салаттар ұнайды. Енді жеңіл желпі салаттарды жақсы көремін негізі. Асқазанға, иә, асқазанға ауыр тимейтін, жеңіл желпі түсірмейтін. Мына саңырау құлақты да тұрайын ба? Иә. Ортасынан, ортасынан бөлсең болады. Иә, бір бөлсеңіз. Жалпы саңырау құлақтың өзін біреу жақсы көреді, біреу жақсы көрмейді, әркім арқалай. Иә. Сондықтан кез келген бұл салатты менің ой қателеспесем, маңызы осы етінде сияқты, етін жақсылап қуыратын болсақ, қалған көкөністерді қалағанша қиярды осын бәрін қоса беруге болатын шығар деп ойлаймын. Ата міндетті түрде жасаңыздар. Бізге байланысқа шығуларыңызға болады. Біздің байланыс телефондарымыз қазір жұмыс жасап тұр. Экранда біздің номерлер жазылып тұрған болу керек қазір. Сондықтан бізге үнемі өзіміздің тұрақты көрермендеріміз бар. Бізге хабарласып, ұсыныс тілектерін айтып жатады. Біздің ыдыс-аяғымызға дейін келгенде ыдыс-аяқтарыңызды өзгертпейсіздер ма деп ренжіп жататындар болады. Менің өзімнің үйімнің жаңағы әлеуметтік желіде парақшаға салсам, ыдыстарыңызды өзгертпейсіз деп ренжіп жатады көп жағдайда. Сондықтан осындай көзі өте қырағы көрермендеріміздің көңілінен қайтсек шығамыз деп осы біз тырысып жасаймыз осының бәрін. Ал енді осы менің ең көп қуанып жақсы көріп қарайтын суреттерім осы бізден үйренген тағамдарын қыздар жасап суретін жіберген кезде өзім қатты сүйсініп қараймын. Мынаны тым төмен болып кетті ғой деймін асты, иә? Жаңа төмендетіп қойдым. Енді қазір отаға қояйын. Иә, етімізді саламыз. Қуырамыз. Міне саңырау құлақ біздің ұстанағымыз дайын болды. Көбінесе қонақ келгенде не салат жасаймыз деген мәселе туындайды да, айланып келіп ойланып көп қылсын өзіміздің жаңағы етті салатымыз оливье сол жасай салғанымыз дұрыс қой деп шешеміз. Сол өзі бір желінетін, дәмдісі де сол сияқты, желінетін де сол сияқты болып көрінеді. Дегенмен кей кезде бір жалғасында жағдай болып жатады. Біз енді көбінесе ауылдық жерде болсын, жалпы біздің қазақтардың дастарханында жылы салаттар, ыстық салаттар көп орын алмайды. Себебі біздегілер, біз көбінесе ет береміз, бауырсақ береміз, тойым тағамдар көп болғандықтан салаттарды қатты тағам деп есептемейді бізде. Тіпті біздің ауылдағы бір ағамыз айтады, мына борщ пісіріп беріп жатсақ, борщ ішіп отырып қарным ашып отырады дейді мені. Бұны қалай адамда тамақ қылып жейді деп таңғалып жатады. Бізге байланысқа шыққан телекөрермен бар екен. Сәлематсыз ба? Алло, саламатсыздар ма? Сәлематсыз ба? Менің есімім Айнұр. Қызылорда қаласынан звондап тұрмын. Қуаныштымыз. Тыңдап тұрмыз? Мен бүгінгі мейраммен құттықтайын деп едім, отбасылар күнін. Рахмет. Мейрам құтты болсын, сіздерге зор денсаулық, мол бақыт тілеймін. Және де Гүлсана ханым. Гүлсана ханым сізге бөліп жатыр екен. Гүлсана ханым Айнұр Қазалы қаласынан. Тыңдап тұрмыз, айта беріңіз. Тыңдап тұрмын. Айнұр Қазалы қаласынан сәлем саған. Қуаныштымыз, Қазалы қаласына бізге сәлем жолдап жатырсыз ғой, иә? Сізге сәлем жолдап жатыр ғой. Сіздің танысыңыз сияқты. Мен танысым болып тұр. Соны бәсес мен түсінбей тұрмын. Бұл кісі маған бірдеңе айтқысы келіп тұр ма деймін. Сөйтсем сізде жұлдызға айналдыңыз Гүлсана ханым қазір. Өте рахмет үлкен. Сіз андай танысыңызды көріп қуанып телефон шалып ыстық ықыласыңызды білдіріп жатырсыз. Үлкен үлкен рахмет. Бүгін енді отбасы күні деп айтып жатыр. 15 мамыр дейді. Сондай бір тамаша күн, тамаша мереке жалпы. Сондықтан сіздің де отбасыңызда тек қана тыныштық болсын, отбасыңыз берекелі, мерекелі болсын, дастарханыңыз мол болсын. Бізге айтқан ақ тілегіміздің бәрі өзіңізге мың еселеп қайтсын деп әдемі тілегімізді айтқымыз келеді.
хабарласып тұрыңыз, біз қуанып күтетін боламыз. Міне біздің етіміз қуырылып жатыр. Қанша уақыт қуырамыз? Енді бұл етті 10-15 минут қуырамыз. Өте баппен, баяумен пісу үшін. 10-15 минуттай баппен баяулап қуырып аламыз. Бізге әзірше етіміз қуырылып кетсе, қуырылып жатыр. Иә, біз көкөністерді тұрап дайындап алғанша біздің арнада жарнама бар екен. Арнадан алыстамаймыз. Тағы да көбейтіп қояйықшы. Біз міне етіміз қуырылып жатыр. Қазір бөлек ыдысқа біз көкөністерді қуырып аламыз. Көкөністерді турап жатырмыз. Көкөністерді турағанда мына үш бұрыш қылып былай тураймыз. Әдемілеп, иә? Иә. Сонда етіміз бен көкөністердің көлемі де бәрі бірдей болуға тиісті. Еттің көлемі, көкөністің көлемі бірдей болу керек. Бірдей болуға тиісті. Баклажан, кәді, қызанақ, саңырауқұлақ. Біз төртеуін бірге қуырып аламыз. Иә. Етті бөлек қуырып аламыз. Иә. Біздің етіміз жаңа біз айтып өттік, бір майымыз қызып кетті. Иә, майымыз қызып кетті. Қазір мен қуыра бастаймын. Біздің қатты қызған майға қуырамыз, иә? Иә, қызған майға жақсы қуырылады. Кәдімізді саламыз. Қызған майда қуырылғанда көкөністер жақсы қуырылады. А егер майымыз қызбай қалған жағдайда көкөністердің суы шығып кетеді. Сондықтан қызып тұрған майға қатты қызып тұрған майда жақсы қуырылады. Жақсы. Бізге байланысқа шыққан телекөрермен бар екен. Саламатсыз ба, құлағым сізде. Саламатсыз. Саламатсыз, Айна ханым. Саламатсыз ба? Мен досым естіліп тұр ма? Естіліп тұр, тамаша естіп тұрмыз. Саламатсыз. Рахмет, сізге де құтты болсын. Рахмет, сіздің даусыңыз естігенімізге өте қуаныштымыз. Тамаша, рахмет. Мен Маңғыстау өңірінен хабарласып тұрмын сізге. Мына бақытты әйел бағдарламасын үзіп көрген сіздерге көп көп рахмет. Тамаша, ойыңыз түйін деп айтсаңыз, біз сізді тыңдап тұрмыз, жақсы. Мына не жасап жатқан сауаттың несін? Сол салат жайлы не айтқыңыз келді? Салатты алдын жасап көргенмін, бірақ мен... Жақсы, Нагыс кішкене қысылып тұрған сияқты, мына салатты жасап көргенмін дейді. Біз міне қатты қызған майға біз қазір жаңа кәдіні қуырып жатырмыз. Қызартып қуырады екенбіз, иә? Қызартып. Етіміз мына жақта бапталып, баппен пісіп жатыр. Мен қазір бір араластырып қояйын. Етіміз міне қуырылып жатыр. Кәдіні бірінші қуырып алады екенбіз, иә? Содан кейін кәдіні қуырып аламыз. Кәдіден кейін тігіп не етіп? Бөлек-бөлек аламыз ба бұны? Бәрін бөлек-бөлек қуырамыз, бәрін бірге қуырмаймыз. Бірге қуырмаймыз? Иә. Аз-аздап қуырсақ, өте мына суы шықпай жақсы қуырылады. Бұрыштарының барлығы жақсы қуырылады. Яғни қатты қызып тұрған майға бөлек-бөлек қуырамыз. Ал егер майыңыз қатты қызып тұрмаса, ол езіліп кетуі мүмкін екен. Сондықтан мен сізге таза ыдыстардан берейін, әрқайсысына жеке-жеке. Біз міне кәдін бөлек қуырып алдық. Содан кейін баклажанды қуыратын боламыз. Бәрі бөлек-бөлек. Және қызанақ пен саңырауқұлақ бар бізде, иә? Үйіңізде қажетті өнімдер болып жатса, әрине бізбен бірге жасасаңыздар болады. Әлі де үлгересіздер. Етті төртпіштеп турап алып, жеке қуырып пісіріп жатырмыз. Ал енді қатты қызып тұрған майға кәді, баклажан, қызанақ және саңырауқұлақты бөлек-бөлек қуырып алып жатырмыз. Сізге байланысқа шыққан телекөрермен бар екен. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Тыңдап тұрмыз. Алло.
Саламатсыз, тыңдап тұрмыз. Саламатсыз ба, Айнұр ханым? Саламатсыз. Мен және Гүлсана ханым, саламатсыздар ма? Мен ақсызға қоям сұрағым. Саңға құлақтың орнына басқа не қосса болады? Менің орнына деді. Есіміңді? Иә. Саңырауқұлақтың орнына не қосса болады деп сұрады. Саңырауқұлақты қоспай қойсаңыз да болады. Саңырауқұлақтың орнына мына қызыл болгар бұрышының қызыл түрін қоссаңыз, осы қосылғандардың ішінен қызыл бұрыштың қызыл түрін қоссаңыз болады. Көкөністі қанша көп қоссаңыз да, бұл салаттың дәмі одан бұзылмайтын сияқты, керісінше жақсыра түсетін сияқты. Сондықтан да саңырауқұлақ болмаса, қызанаққа қатып қалған ештеңке жоқ. Кез келген өнім болмаса, басқалардың туырып пісіре береді екенсіз. Менен де көп сұрайды, осы саңырауқұлақтың орнына басқасын қоссақ болады ма деп. Балғар бұрышында турап қорамыз, қателеспесем. Төрт бұрышты турайымыз. Ал енді біздің етіміз әлі 10 минуттай бапталып піседі. Біз міне кәдіні қуырып алдық. Кәдіден кейін баклажанды жақсылап қызартып, қатты қызып тұрған майға пісіріп жатырмыз. Баклажаннан кейін біз қызанақты, саңырауқұлақты және бұрышты бәрін бөлек-бөлек қуырып алатын боламыз. Дәл қазір телевизор көретін мүмкіндіктеріңіз болмай жатса, Инстаграм желісінде KSRK.kz парақшасына кірсеңіздер, біз онлайн желісінде қазір көрсетіліп жатқан болу керек. Және де бақытты әйелдің парақшасында күн сайын жасалған тағамдардың рецептісімен сіздермен бөлісетін боламыз. Біз әзірше көкөністерімізді қуырып алғанша кезекті Айсұлудың айнасына береміз. Міне біз көкөністерімізді бөлек-бөлек қуырып, міне бір-біріне қостық, ыстық қатты қызып тұрған майға қуырып аламыз. Біздің табақ осымен босады, иә? Босады. Етіміз де пісіп дайын болып қалды. Мінекі дайын піскен етті. 15 минуттай асықпай пісіріп, қуырып алдық. Қуырып пісіреміз. Помидорды қызанақты, яғни қуырмайды екенбіз. Егер ұсақ черри помидор болмаса, уайымдаудың қажеті жоқ. Кәдімгі дүкендегі қызанақты кішірек турасаңыздар болады. Осы салаттың көлемінде қылып турасаңыздар болады. Мен сізге қасық берейін, міне араластырасыз, иә? Иә. Енді қазір бұның ішіне кішкене тұз қосамыз. Хош иісі мұрынды жарып шындығында да. Қалауларыңыз бойынша кішкене қызыл бұрыш қосамыз. Айқын талғамына қарай көрейді. Көп қоссаңыз да, аз қоссаңыз да өздеріңіз талғамдарыңызға байланысты. Сосын осыны араластырып аламыз жақсылап. Бетіне себеміз, иә? Иә. Араластырып аламыз. Сосын соя соусынан құямыз. Соя тұздығы енді. Иә. Табуы қиын дүниеміз, кез келген дүкенде сатылады, сондықтан табуға болады. Жалпы қол жетімді өнімдермен жасалынатын бір ерекше салат екен. Етті қосам десеңіз де, қоспайын десеңіз де, өз еркіңіз. Етті қоспай. Тауықтың етін қосса не болады екен? Тауықтың етінен қосып көре керек екен. Болады, ойлануға болады. Ойлануға. Бізге байланыс қашқан телекөрермен бар екен. Саламатсыз ба? Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Алло. Тыңдап тұрмыз сізді, саламатсыз. Саламатсыз ба? Мен мына бақытты әйел передачасын жүргізіп жатқан Айнұр мен ана көмекшісінен сұрайын деп едім. Сауалым бар еді. Қойыңыз. Алло. Иә, тыңдап тұрмыз. Саламатсыз ба, Айнұр? Тыңдап тұрмыз, айта беріңіз. Мен мына кісі бәрін бөлек-бөлек қуырып алды. Ана помидорды қуырған жоқ. Сонда бөлек-бөлек қуырған кезде майлы болып кетпей ма? Жоқ, майдалып. Майлы болып кетпей ма? Жоқ, майлы, өте майлы болмайды. Өзінің құрамына керекті майын ғана алады, көп майды алмайды. Сол үшін өте майлы болып кетпес үшін қатты қызып тұрған майға қуырып алсаңыздар, өзінің керекті ғана мөлшерін майын алады, басқа көп майды болмайды. Тамаша жоқ. Қатты қызып тұрған майға қуырған дұрыс екен көкөністі. Сонда ол езіліп, майды өзіне сормай, қажетті мөлшерге ғана қуырылатын көрінеді. Яғни майдың қатты қызғанын қадағалауымыз керек. Кәді, баклажан және саңырауқұлақты бөлек-бөлек қуырып алдық. Етті мүлде бөлек қазанға біз қуырып, тіпті бұқтырып та пісірдік, 15 минуттай асықпай пісіріп алдық. Ең соңында тұз, бұрыш,
және соя тұздығын қостық. Сонымен біздің сиыр етінен жасалынған көкөністермен қосып жылы салатымыз мінекей дайын болып қалды. Бұл енді ыстық тағам ретінде келмейді, бұл шынайы кәдімгі салат. Міне, қандай әдемі. Бұл салат өте сұраныстағы салат. Тамаша. Бетіне күнжіт дәнегін сөйбеміз, иә? Күнжіт дәнегін сөйбеміз, міне. Тамаша. Қол жетімді өнімдер, бірақ жасалу шындығында ерекше, біз көп пайдаланбаймыз, көп жасамайтын әдіспен жасалдық. Сондықтан бізбен бірге жасап жатқан болсаңыз рақсы болсын, жасамай жатсаңыздар үлгересіздер. Кешке дейін әлі біраз уақыт бар, кешкі тамаққа не істеймін деп жатсаңыздар, міне жылы салатты жасап бере қойсаңыздар болады. Көкөністің бәрін бөлек-бөлек қорып аламыз, сиырдың етін бөлек қорып алып араластырамыз, соя тұздығымен. Тұздықтай қоямыз, сонымен біздің жылы салатымыз дайын болып та қалады. Бізде көбінесе осындай әдемі салатты, жақсы салатты жасаған кезде қонақ келгенде жасаймын дейді. Қонақ жейді, қонақ дейтін халықпыз, өзімізге қимай жатамыз көп жағдайда. Сондықтан өзіңіздің отбасыңызды, өзіңіздің жұмыстан келген ер азаматыңызды, даладан үйіңізге келген ұл қызыңызды қонақ күткендегі осындай әдемі салатпен күтіп алсаңыз, үйіңіздің берекесі арта түсетіні сөзсіз. Бүгін отбасы күні мерекесі құтты болсын. Отбасыларыңыз берекелі, мерекелі болсын. Аман болсын отбасыларыңыз. Иә, Гүлшана ханым екеуміз сіздерге тек қана жақсылық тілейміз. Сізге үлкен рахмет, алтын басыңызды иіп келгеніңізге, алтын уақытыңызды қиып келгеніңізге үлкен рахмет. Бұйырса талай айнадан асқанасының қонағы боласыз деп ойлаймыз. Астарыңызға адалдық, бастарыңызға амандық тілей отырып, мен сіздермен келесі кездескенше қоштасамын. Кезек құралайдың құпиясында.